менің депутаттық сауалым үкімет басшысына арналады. Бұл депутаттық сауалдың қысқаша мазмұны, мынау мұнай компанияларында жұмыс жасайтын шетелдік және қазақстандық азаматтардың айлығына байланысты. Мысалы, тексеріс барысында Қызылорда облысындағы Петроказахстан Құмкөл ресурсес компаниясы жұмыс жасайтын қазақстандық учаске шеберінің жалақысы 315 мың теңге болса, шетелдік осы лауазымдағы осы маманның жалақысы 3 миллион теңгеден астамды құрайды. Мұндай мысалдар Атырау, Маңғыстау, Ақтөбе облыстарында да жеткілікті. Өкінішке орай, Қазақстан Республикасындағы қолданыстағы еңбек және жұмыспен қамту заңнамаларында сәйкессіздік фактісі орын алған жұмыс берушілерге қатысты әсер ету тетіктері қарастырылмаған. Осыған байланысты премьер-министр де жергілікті және шетелдік қызметкерлерге еңбекақы төлеу жөніндегі халықаралық тәжірибелерді тұжырымдап, еңбекақыдағы сәйкессіздіктерді қысқарту, оның ішіне шетелдік жұмыс күшін тарту кезінде міндеттемелерді орындау бойынша жауапкершілікті күшейту және мұнайды терең өңдейтін мұнай химия саласын дамыту жөнінде кешенді шаралар қабылдау туралы ұсыныс айттық. Рахмет.